Қыздар, бұл салат қыстың бір аязды күндерінде бір жаздық көкөністерді аңсайсыздар ғой, сол кезде нағыз ашып жейтін салат болмақ. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Жасалу жолы өте оңай. Видеода көріп тұрғандарыңыздай, қырыққабат, сәбіз, қияр, қызанақ, тәтті бұрыш, сарымсақ, петрушка, тұз, шекер, қара бұрыш және дәміне қарай қызыл ащы бұрыш және сұйық майымызды құйып, жақсылап біркелкі болғанша араластырамыз. 10-15 минуттан кейін салатымыз өзінің согы шығып, әдемі болып дайын болады. Кейін осындай шағын банкаларға салатымызды тығыздап саламыз. Түбінде қалған согын да бірге құйып жіберетін боламыз. Банкаларды алдын ала стерилдеп алуды ұмытпаңыздар. Толық өлшемдерін төменге описаниеге жазып қалдырдым. Кейін дайын салаттарымызды осындай темір ыдысқа түбіне майлық төсеп, салаттарымызды қоямыз. Үстіне жылы су құйып, газге қоямыз. Жай отта 15-20 минут қайнатамыз. Кейін салаттарымызды түсіріп алып, үстіне бір-бір шай қасық уксусымызды құямыз, крышкасын жауып тастаймыз. Осымен біздің қысқа арналған свежий салатымыз дайын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Достарыңызға жіберуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Бота. Ас болсын!